Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Қайыпберген Жадыра. Егерде оқушыларыңыздың сіздің берген тапсырманы барлығы жарыса орындаған қаласаңыз, онда дәл осы ойын түрін қолдануға кеңес беремін. Егерде қызықтыратын болса, онда видеоны соңына дейін көріңіздер. Бізге керекті платформа Victorina Wizard деп аталады, яғни quizwizard.com деген платформа. Осы платформаға кіреміз. Мінекей оның көрінісі осындай. Оң жақтағы немесе ортаңғы бөліктегі начать деген батырманы басамыз. Егерде осындай платформалармен тағы да таныстырғанымды қаласаңыздар, онда комментарийге платформа сөзін жазып жіберіңіздер. Енді мына жерде вход с аккаунтом Google деген бар. Осы жерге барып, өзіміздің Google аккаунтымызды белгілеп, подтвердить етеміз. Яғни осы аккаунт арқылы тіркелеміз. Енді мына жерде көрсетіп тұрған жолақтың барлығын міндетті түрде ешқайсысын қалдырмай толтыратын боламыз. Одан кейін продолжить батырмасын басамыз. Одан кейін бізге осындай қысқаша хабарлама шығады. Начать тур дегенді басамыз. Одан кейін осы платформаның әрбір инструкциясымен таныстыратын кішігірім ақпарат шығады, хабарлама шығады. Соның барлығын следующий дегенді басу арқылы өшіріп тастаймыз. Негізі жай өшіре салмай, әрбір хабарламаны оқып, танысып шыққандарыңыз өздеріңізге жақсы, чтобы одан кейін мынау не, анау не деп, оны енді не істеймін деген сияқты сұрақ қойып бас қатырмау үшін барлық көрсетіп тұрған инструкцияның барлығын оқып шығыңыздар. Бұл платформаны алғашқы 15 күнде тегін пайдалана аласыздар. Егерде тағы тегін пайдаланғыңыз келсе, онда басқа аккаунт арқылы кіріп пайдалана берсеңіздер болады. Енді мына жерде сол жақ шетте новая викторина дегенді басып, жаңа викторина құратын боламыз. Немесе ортадағы создать дегенді басамыз. Енді мына жерде добавить вопрос дегенге барып көрейік. Негізі добавить слайд деп презентацияның ішіндегі сұрақтар арқылы да викторина құрастыруға болады. Лучше добавить вопрос дегенді ашып көрейік. Бұл жерде де барлық әрбір инструкцияға осындай ақпарат беріліп отырады. Следующий дегенді басып, әрқайсысын оқып шығыңыздар. Мына жерде жоғарыда сол жақ шетте тип деген тұр. Бұнда большой выбор деген белгіленіп тұр. Ал мен қазір дұрыс бұрыс деген нұсқаны таңдайын. Негізі числовой ответ, короткий ответ дейді. Осыны кез келген біреуін таңдап, викторина құрастыра берсеңіздер болады. Сіздерге просто қазір жеңіл түрін көрсетейін. Верно, неверно деген таңдаймыз. Мына жерде enter the question here дейді. Бұл жерге сұрақты қоямыз. Кәдімгідей текст қып сұрақты жазсаңыздар болады. Астында истине и ложь деген жазу тұр. Осының жанындағы галочканың екеуін біреуін басасыздар. Яғни 2-ні 2-ге өткенде 5, бұл қате, яғни ложь дегеннің үстін басамын. Мен әрбір дұрыс жауапқа 10 деген балл беріп кеттім. Және уақытын мен безілмейді деп белгіледім. Егерде уақытын сіз шектеулі қылатын болсаңыздар, оқушылар сол уақытқа шейін үлгеріп жауап беруге тырысып, одан сайын сабағыңызға қызыға қатысатын болады. Сол үшін уақыт қоюға кішкене кеңес беремін. Енді оң жаққа қарасаңыздар, добавить вопрос деген батырма тұр. Осыны бассаңыздар, 2 деген сан шықты. Яғни бұл екінші сұрақ дегенді білдіреді. Бірінші жолға тағы да сұрақ жазайын, бірақ осы жолғы жауап дұрыс дегенді белгілеп кетейік. Астында тұрған жол не десеңіздер, ол описание. Әрбір сұрақтың астына кішкене бір қосымша ретінде описание қалдырсаңыздар болады. Енді дәл осылай басқа да сұрақтарыңызды добавить вопрос деген батырманы басып, қолмен жазсаңыздар болады, немесе добавить слайд дегенге барып, презентацияның ішінен сұрақ алуға болады. Енді үшінші сұрақты мен сурет ретінде қояйын. Суреттің галочкасын басамыз. Библиотека изображение дегенді таңдап, осы платформаның сізге ұсынған кез келген бір суретін таңдауға болады, немесе астындағы келесі вариант таңдап, компьютердің ішіндегі суретті қоясыздар. Әрбір таңдаған суреттің үстінен бір рет шертсеңіздер, сурет осы жерге қойылады. Мына жолаққа мен мысалға бұл тышқан деп мысалға жаза салайын. Бұл бізде өтірік, сондықтан ложь деген батырманы таңдаймын. Одан кейін енді келесі добавить вопрос дегенге барамын да, осы жолы ютубтағы видеоның сілтемесін әкеліп қоямын. Одан кейін сохранять деген батырманы басамын. Өзімнің каналымдағы кез келген бір видеоның
поделиться деп сілтемесін алып көшіріп аламын да дәл жаңағы жерге келіп қоямын. Мінекей, мынадай осылай видеоны қоюға болады. Егер де мысалы қосымша бір ақпарат бергіңіз келсе, немесе кәдімгідей сұрақты осы видеоның ішіне кіргізгіңіз келсе, осылай қойсаңыздар болады. Мен жай мысалға сұрақ қылып, презентация дейін кейінде бәшейін жаза салайын, жауабын дұрыс деп белгілеп кетейін. Мінекей 4 сұрақ дайындадық. Енді мына жерде мінекей 1, 2, 3, 4 деп оң жақ шетте тұр. Осының егер де әрбір сұрақтың орындарын ауыстырғыңыз келсе, просто так мышканың сол жағымен сол сұрақтың үстіне басып отырып, астыға немесе үстіге видеодағыдай жылжытсаңыздар болады. Ал енді жоғарыда без названия деп қасында настройканың значогы тұр. Осыны басамыз, бұл дегеніміз осы тесттің сведениесі. Бұл жерде осы тесттің атауын беруге болады және сурет қоюға болады обложка ретінде. Просмотр библиотека деп тұр. Осы жерден кез келген бір суретті таңдай салайын, мысал ретінде. Одан кейін заголовок дегенге атауын жазамыз, описание жазып кетуге болады. Тілін английский деп тұр, қазақ тіліне қоюға болады. Категорияны образование дегенді таңдадым. Мінекей осымен сведения аяқталды. Енді жоғарыда оң жақтағы публиковать деген батырманы басып, біздің уже тапсырмамызда оқушыларға ойнауға жіберетін боламыз. Егер де осы видео сіздерге ұнап жатқан болса, міндетті түрде реакцияларыңызды көрсетіп отырсаңыздар, лайк басып, комментарий жазып, және де каналыма тіркелуді де ұмытпаңыздар. Себебі бұндай ақпараттар өте көп менде, және де алдағы уақытта Құдай қаласа әлі де шығатын болады. Айтпақшы, бұл сіздің жасаған викторинаңыз публичный болады, тегін пайдаланғаннан солай болады. Ал егер де тек маған ғана көрінсін десеңіздер, онда ақылы нұсқасын пайдалану керек. Мінекей, публиковать дегенді басқаннан кейін біздің викторинамыз дайын деп осылай шығады. Бірден ойнатуға жіберуге болады, немесе поделиться деп бұны сілтемесін көшіріп, оқушыларыңызға ақырындап тарата берсеңіздер болады. Және мына жерде оң жақта 3 точканы бассаңыздар, edit деген бар. Сол арқылы осы сұрақты қайтадан бір реттеп шығуға болады. Өзгеріс жасап, share дегенмен бөлісесіздер, өшіріп тастауға болады, және duplicate дегенмен дубликация жасауға болады. Енді начинать дегенді бассақ, бізге осындай экран шығады. Мына жерде біз бірінші нұсқаны таңдап, continue дегенді бассақ болады. Негізі осында екі түрлі вариант беріпті, біреуі гонка, біреуі домашнее задание деп. Қайсысы қандай мағына білдіреді? Мышканың оң жағын басып, перевести на русский деп, орыс тіліне аударып алып, толықтай түсініп оқып алсаңыздар болады. Енді біріншісін таңдайын, continue дегенді басайын. Ал енді бізге осы ойынды ойнайтын арена қажет болады. Оны дайындау үшін астында создать свой собственный деген таңдаймыз. Осы жерде екі нұсқа тұр, тегін суретте және де өзіңіз қалаған суретті, яғни өзіңіздің компьютеріңізде тұрған суретті таңдауға болады. Мен бесплатный деген суреттердің ішінен кез келген біреуін таңдаймын. Мына жерде астында пространство деген бар. Осының кез келген біреуін алып, сол суреттің үстіне қойып шығуымыз қажет. Қазір мен мына жерден машинаның суретін таңдаймын да. Астында тұрған пространство деген жердегі любой бір фигура сияқты осының біреуін аламын да. Мына тұрған суреттің үстінен әр жерінен шертіп шығамын. Мен мына жерде алтауын дайындадым. Сохранить дегенді басамын. Бұл сіздің негізі сұрақтарыңыздың санына байланысты. Сізде 10 сұрақ болса, 10-ын қойғаныңыз дұрыс. Мен для интерес 6 қойдым. Негізі сұрағым менде 4-еу. Енді мына жаңа машинада тұрған суреттің үстіне басамыз да. Выбрать деген таңдаймыз. Одан кейін сохранить дегенді басамыз. Одан кейін бізге осындай кішігірім настройка шығады. Оқушы өзінің дұрыс жауап берген немесе бұрыс жауап берген көруге болады, болмайды деген сияқты көптеген астында нелер бар, варианттар бар. Осыны қайсысын қойғыңыз келіп тұр, қайсысын алып тастағыңыз келіп тұр, өз қалауыңыз бойынша реттеп алсаңыздар болады. Енді мына жоғарыда идти деген батырма тұр жасыл. Осыны басып ойынымызды бастаймыз. Идти дегенді басқасын осындай экран шығады.
Мына жерде тағы да түсіндірме жұмыстары жүреді. Барлығын оқып, следующий дегенді басып отырасыз. Мінекей мына жерде жасыл түсте сілтеме тұр. Осы сілтемені көшіріп алып, мысалға оқушыларыңызға WhatsApp сілтеме арқылы ма, Telegram чатта ма, білмеймін, солай осы сілтемені барлығына жіберіп, олар осы сілтеме арқылы қосылады. Мына жерде код доступа дегенді 59217 деген кодты олар енгізеді де, осы ойынға олар қосылады. Немесе мына QR кодты сканировать етсе болады. Мына жерде оң жағында музыка, код доступа деп тұр, число деп тұр, осының бәріне галочка тұр, яғни осының барлығы болу керек деген сөз. Мысалы мына жерде 15 минут қана уақыт беруге болады деп тұр. Уақытша тоқтата тұруға, мүлде ойынды тоқтатып тастауға болады. Ең астындағы батырманы ол үшін басатын боламыз. Қазір мен мысал ретінде өзімнің телефоныммен QR кодты сканировать етіп қосыламын да, ойынды осы жерде қалай ойнанылатын, яғни оқушы қалай көреді, сіз қалай көріп отырасыз, соның барлығын қазір көрсететін боламын. Егер де құрметті көрермендер, жасап жатқан осы жұмысым сіздерге ұнап жатқан болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Мінекей мен телефон арқылы кіріп жатырмын. Мінекей экранның оң жағын қарасаңыздар, ваше имя деген жерге атымды жазамын, играть дегенді басамын. Сол кезде мінекей сол жақ шетке жадыра деген жазу шықты. Яғни осы жерге барлық қосылған оқушыларыңыздың аты жөні шығады. И начинать дегенді басамын. И мына жақта телефонда уже ойын қосылады. Мінекей мына жерде қарасаңыздар, машинаның жан жағына мен жаңа пространство дегенді қойғамын. Сол жерде мінекей 1 деген жерде жадыра деген атау шығып тұр. Мен уже екінші сұраққа көшіп жатқан кезде мінекей жадыра деген атау уже 2 деген санның сол пространствоның тұсына кеп тұр. Мен уже мына жақта жауап беріп жатырмын. Мінекей екі жақ бірде қозғалып жатыр. Следующий дегенді басқан кезде уже менің аты жөнім 3-ші сұраққа келеді. Негізі мына жерде мен 4 қана сұрақ дайындадым. Ал мына жерде 6 пространство тұр, байқасаңыздар. Яғни 4 сұраққа жауап бергеннен кейін тағы 2 сұрақ қайталанып келетін болады. Бұл ойынды ойнап жатқан кезде артынан негізі әдемі музыка жүріп тұрады. Мені видеоға кедергі жасамау үшін алып тастағанмын. Мінекей байқасаңыздар, тағы да сұрақтар қайталанып келіп жатыр. Өйткені мен 4 емес 6 пространство қойып қойғанмын. Негізі қанша сұрақ бар, сонша қойған дұрыс секілді. Сіздерге де осындай вариант бар екенін көрсету үшін әдейі қойып қойдым. Мінекей барлық оқушы бірде жауап беріп болған кезде осындай экран шығады. Мінекей оқушы мына жерде следующий дегенді басқан кезде өзінің қанша балл алғанын, қай сұрақтарға қате немесе дұрыс жауап берген көре алады. Ал сіз мынау жасыл батырманы басып, қай оқушыңыз нешінші орында келе жатқанын көре аласыз, және де одан бөлек Excel және PDF форматта барлық результатты көруге болады. Ол үшін оң жақ жоғарыдағы посмотреть таблицу результатов дегенге барамыз. Осы жерден бір рет көруге болады. Ал одан кейін экспортировать результат дегенді бассақ, бізге екі түрлі вариант көрсетеді, біреу PDF, біреу Excel. Мысалға Excel-дегісін басып көретін болсақ, мінекей загрузить етілді. Мінекей қараңыздар, жадыра деп астында бірыңғай жасыл түстер жанып тұр. Негізі жаңа 1-2 сұраққа қате жауап бере салғаным дұрыс па еді деп қалдым. Өйткені арасында қайсысы қате болды, соған қызыл түс жанады, мында жасыл түс. Мінекей қай оқушыңыз қай сұраққа қалай жауап берді, осылай PDF, Excel вариантта көре аласыздар. Мінекей менің көрсеткім келген платформа осы. Егер де осы нұсқаға ұқсайтын басқа да платформалармен таныстырғанымды қаласаңыздар, онда комментарийге платформа деп жаза кетіңіздер. Әрі каналыма тіркеліп колокольчикті басуды ұмытпаңыздар, достарыңызбен видеоны бөлісе отырыңыздар. Сіздермен болған қайып берген жадыра, келесі видеода кездескенше.